Батыс Қазақстанның медициналық мекемелері 100% электронды картамен жұмыс істеп жатыр. Бұл пилоттық жоба жемісі. Электронды кезекте жолға қойылып, саланы цифрландыру жетілдіріліп келеді. Науқастар бұрынғыдай сағаттап кезекте тұрмайды. Бума-бума қағаз тасып та сабылмайды. Ал бұл өз кезегінде президенттің жолдауда дәрігерлер қағаз толтырумен емес емдеумен айналысу керек деген тапсырмасына сай келеді. Бұлар науқастың амбулаториялық қағаз түріндегі картасы. Бұл жерде науқастың тарихы мінекей желімделіп, қатпар-қаптар болып жазылған. Бұның бір ыңғайсыз тұсы жоғалып кетіп, қолайсыздық тудыратын. Енді бұның бәрі келмеске кетті. Өйткені олардың орнын электронды карта басты. Бұл жерде науқас ауруының тарихы, тіпті қай жерде қашан емделгені туралы да мәлімет бар. Бұл жүйе негізі елімізде келер жылдан бастап енгізіледі. Ал Орал өңірінде қазірден бастап іске асуда. Қалалық нөмірі 3-ші емхана жыл басында қанатқақты жоба аясында электронды картаға көшті. Дәрігер де, науқас та қағаз бастылықтан құтылды. Қазір мекемеде тіркелген 45800 адамның электронды төлқұжаты бар. Барлық медициналық сараптама нәтижесі алақандағыдай. Январьдан бастап электронды картаға ауыстық. Өте ыңғайлы, бізге де ыңғайлы, науқастарға да ыңғайлы. Ешқандай бұрынғыдай ұрыс жоқ бір-бірімен. Ешкім ұрыспайды, бәрі көңілді келеді, көңілді кетеді. Емханада дәрігерге алдын ала жазылу қызметі жұмыс істейді. Биыл 2-ші жыл. Келушілер бұрынғыдай сағаттап, сарылып кезекте тұрмайды. Электронды түрде талонмен кіреді. Есіктің алдында кезекпен тұратын едік. Қазір жақсы записпен электронды түрде кіреміз. Дәрігерге ЕГОВ порталы телефон арқылы немесе келіп те жазылуға болады. Электронды табло терминал жұмыс істейді. Жаңа жүйенің кем-кетігі де жоқ емес. Электронная очередь в одном смысле это хорошо. Электронды кезек бір жағынан жақсы ғой. Алдын ала жазыласың, уақытында келесің, талон аласың, дәрігерге қараласың. Бірақ егер бір уақытта бірнеше дәрігерлерге қаралатын болсаң, бірінші қабатқа қайта-қайта түсіп, әрбіріне талон алуың керек. Мынадай терминал әр қабатта болуы керек қой. Үлкен кісілерге қиын. А есть люди пожилые. Тек қалалық емес, өңірдегі барлық ауданның медициналық ұйымдары сандық жүйеге көшкен, бірақ жұмыс мұнымен тоқтамайды. Облыстың тұрғындарының электрондық паспортын республикалық деңгейде байланыстырып жатырмыз. Мысалы, біздің облыс тұрғыны ертең күні Астанаға немесе Алматыға бір институттарға барып емделетін болса, барлық қажетті жаңағы мәлімет бұл науқас бойынша біздің осы электрондық паспорттарда шығып отырады. Қазір осы мақсатпен 3 емхана және 2 стационарлық ұйым республикалық ірі мекемелермен мәлімет алмасып жатыр. Жалпы саланы цифрландыру бойынша Батыс Қазақстан көш басында. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Оралдан.